Мысалы, мына жерде бір екі нәрселер айтқан енді кесіртке жеу дейді. Күмәнді дейді. Халал деп те айтып атқан жоқ, харам деп те айтып атқан жоқ, күмәнді. Сондай нәрселерден аулақ болған дұрыс дейді. Одан кейін негізі ол Ханафи мазхабында адал деп айтады. Тері да, мысалы, жыртқыш қасқырдың терісі, жыртқыштардың терісі бар ғой. Егер ол еленетін болса, дайындалатын болса, одан да тігілген киімді киюге болады. Тек қана екі теріні қолдануға болмайды. Не еді? Доңыздың және адамның. Неге доңыздың ке? Өйткені доңыз толығымен бүкіл жері харамды, ал адам құрмет ретінде болмайды. Ал екеуінен басқа бүкіл жануарлардың терісін егер де дайындайтын болса, елейтін болса, оны қолдануға болады. Мына жерде бірақ енді айтқан екен, мен жүлуди сиба деген бана жыртқыштардың терісі күмәнді деп келтірген екен де. Бірақ біздің Ханафи мазхабында не ол? Таза болып есептелінеді. Егер де дайындалған болса. Осындай күмәнді нәрселерден сақ болу керек дейді. Енді мынандай нәрсені айтады қарасаңызшы. Құранда Алла Тағала бүйтіп айтады дейді. Ва наззална алейкал китаба тибьянан ликулли шей. Біз мынау Құранда бүкіл нәрсенің ашықтамасын бердік дейді ғой. Бай түсініксіз болып қалатын немесе бағанағыдай адал ма арам ба деп қалатын нәрселердің барлығын біз ашықтап қойғанбыз дейді негізі Құранда. Бірақ оны барлық адам білмейді депті. Хадистің басына не деп еді? Ла яъламу хунна кафиру мина нас деді. Адамның көпшілігі білмейді деді оны. Демек көпшілігі білмейді дегенге қараңызды, арасында білетіндер бар ма дейді? Білетіндер бар дейді сонда. Барлық нәрсенің негізі мынау адал, мынау арам деп айырып бере алатын адамдар бар дейді. Бірақ адамдардың көпшілігі ажырата алмайды дейді. Бірақ Құранда Алла Тағала бүкіл нәрсені ашықтап бердік дейді. Бүкіл нәрсені. Әбу Зар радиллаһу анху бүйтіп айтқан екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бізге аспанда ұшып бара жатқан құстың дейді. Адал емес екендігін, яғни бұл жердегі бүкіл нәрсенің деген сөз, бүкіл нәрсенің адал арам екендігін анықтап бергеннен кейін барып дүниеден өтті деп айтқан ғой өзі радиллаһу анху. Яғни еш нәрсе қалдырған жоқ дейді. Мынау не болады деген нәрсенің еш нәрсесін қалдырған жоқ. Бірақ оның кейбірі де біз білмей қалатын жағдайымыз. Мысалы ретінде бір жануарды көреміз да, сөйтіп мынаның еті желіне ма желінбей ма деп білмей қаламыз ғой. Не үшін білмей қаламыз? Өйткені ол жануар туралы бізде мәлімет жоқ. Егер ол жануар туралы бізде мәлімет болатын болса, бірден не істей саламыз оны? Ажыратуға болады. Неге? Өйткені жыртқыштарды жеуге болмайды, жыртқыш болмаса жеуге болады деген мәселе бар да мысалы. Ал оның жыртқыш па жыртқыш емес па, сол жануар туралы бізде мәлімет болмағаннан кейін біз не қыламыз кейде? Күмәнға түсеміз. Әйтпесем Әбу Зар радиллаһу анху айтады, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бізге тіпті аспанда ұшып бара жатқан құстың өзінің адал арамын бізге анықтап беріп кеткен негізі дейді. Одан кейін күмән деген нәрсе қайдан пайда болады деген нәрсе, бірінші біздің ол туралы мәліметіміз жоқ болғандығы үшін. Одан кейінгі мәселе, кейбіреуге ол хабар жетті, кейбіреуге жетпеді деген мәселе бар да. Мысалы, бізге пайғамбарымыздан бүкіл хабар бізге жетті ма бізге? Мысалы да енді жоқ, жетіп жатыр ғой негізі, хадистер жазылып жатыр. Бірақ біз барлық мәліметті білмейміз ғой. Білетін болса қанша хадис білуіміз мүмкін? Қазір 6-шы хадис оқып отырмыз енді. Жалпы да енді ал пайғамбарымыздан саллаллаһу алейхи ва саллям Әбу Дауд рахимахулла қанша хадис жаттады деп айтып еді басында бірінші сабақта 500 мың хадис жаттадым деген. 500 мың. 500 емес. 500 мың хадис. Демек хадис өте көп та, бірақ біз олардың барлығын білмегендігіміз үшін, бізде мәлімет болмағандығы үшін бізде не болады? Күмән болады. Сол жағынан дейді. Бірінші күмәндардың пайда болуы біздің мәліметтің бізде жоқтығы дейді. Немесе мәліметтің толық жетпеуі дейді. Немесе дейді, мәлімет жетсе де оны дұрыс түсінбеуіміз дейді. Мысалы андай нәрсе бар да, бір нәрсені біреуге айтып жібересіз, сөйтіп ол басқа біреуге айтатын болса сол мәліметті сәл басқаша қылып айтып жібереді да. Сөйтіп ол үшінші адам, естіген адам сіз сөйтіп айтыпсыз ғой деп кеп тұрады да кейде. Бірақ мәлімет басқаша жеткен да. Неге? Өйткені ана естіген адам өзінің түсінігі бойынша жеткізген дар жаққа. Сөйтіп күмәнді нәрселер осыдан пайда болады екен ғой негізі. Хабардың
дұрыс жетпеуінен дейді.